дала, жұмағым сұлу қала, атамекен дара. Көлдері мөлдір айна, гүлдері әсем жайда, сендей жауһар қайда? Төлегіміз оқу, қазағымның оқу, бір топтан қанымыз. Жүрегіміз оқу, дүрсіліне оқу, қосылсын әніміз. Еліміз жұлдызы жанған жеріміз, тәуелсіз арман еріміз, жаралған ардан ұл. Сенсің арманы биік сөзсіз, жүрекпен сүйіп сен. Халқы Ассамблеясының құрылғанына 30 жыл толуымен шын жүректен құттықтаймын. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстан Халқы Ассамблеясының 34-ші сессиясында 30 жыл ішінде ассамблея қоғамдағы тұрақтылық пен келісімді нығайтуға қосқан Алшынып терге бөгем, мақтанып кеуде керем. Төлегіміз.